Қазақстандағы ең алғашқы отбасылық спорттық шоу бағдарламасы. Жаңа маусымда елдің тату-тәтті спорттық отбасыларға емес, сонымен қатар турнирдің финалына шыққан командаларға қосылатын еліміздің жарық жұлдыздары да сынға түседі. Біздің ұранымыз саламатты Қазақстан, салауатты ұрпақ. Құрметті көрермендер, еліміздің жарық жұлдыздарын ыстық ықласпен қарсы алайық. Талантты актриса, әнші, жүргізуші, әлеуметтік желілердің жұлдызы Ақбота Нұр. Халықаралық скрипкашылар сайысының жеңімпазы, еліміздің тұңғыш этнорок, Ұлытау тобының бас мүшесі Әсел Исаева. Керемет, ыстық ықыластарыңызды аямаңыздар. Мега тележүргізуші, қазақстандық әзіл-сықақ шоуларының жұлдызы, елімізге танымал шоумен Мұрат Оспанов. Қошеметтеріңіз. Бәрі келді, және де еліміздің жарық жұлдызы, Ринго тобының мүшесі, композитор, көптеген танымал әндердің авторы, Алла Пугачеваның алтын жұлдыз атағының екі мәрте иегері Адылжан Омаров. Қошеметтеріңіз. Толағай 2020 жаңа маусымында 12 команда ішінен турнирдің бүкіл кезеңдерінен өтіп, топ жарып шығатын командалар анықталады. Финалға шыққан командаларға жұлдызды ойыншылар қосылып, топ мүшелерін жеңіске жетелейді. Жеңімпаз команда Толағай 2020 кубогына және спорттық жабдықтар сатып алуға арналған сертификатқа ие болады. Құрметті көрермендер, нағыз спорт отбасыдан бастау алады. Ендеше біз Қазақстанның спортпен белсенді шұғылданатын отбасы атағын қай команда алатынын анықтаймыз. Оны анықтаушы сіздерге көмекке келетін көрікті әрі көңілді Толағай шоуының жүргізушісі Мәриям Дума. Және де мега позитивті менің әріптесім комментатор Дархан Бекей. Сонымен қатар турнирдің төрешісі Жаслан Таңқамат. Қарсы алыңыздар. Толағай турнирінің барша қатысушыларына және де спортсүйер көрермендерге жалынды сәлемді жолдаймын. Бүгінгі қатысушыларды нағыз жеңімпаз деп атасақ болады. Себебі сіздердің спортқа деген сүйіспеншіліктеріңіз мыңдаған отбасыларға үлгі болмақ. Сондықтан бүгін ешкімді сыйлықсыз қайтармаймыз. Иә, шынымен де бүгінгі спорттық жабдықтар спортпен белсенді шұғылданатын отбасыларға керемет сыйлық болатыны сөзсіз. Ендеше дәл қазір уақытымызды жоғалтпайық, сайысымызды бастайық. Ол үшін әрине командалармен танысайық. Командалар шеруі! Мінекей жанкүйерлер, қолдап қошеметтеп, мінекей бүгінгі командаларымызды қарсы алайық. Тамаша, қос команда қазір мінекей ортамызда. Ендеше назар аударайық, бүгін сарылар тобында Нәбиевтер әулеті. Сарылар тобының қарсыласы қызылдар командасында бүгін Мақұлбековтер әулетін қарсы алыңыздар. Білесің бе, Дархан, кейде спорт адамның тағдырын мүлде басқа арнаға бұрады. Мысалы, америкалық жүзуші Майкл Фелпс спорт әлемінде аты аңызға айналған. Ол титулы көп олимпиадалық ойыншы ретінде әлемге әйгілі болды. 1896 жылдан бастап Майклдың медальдар саны 28-ге дейін жетті. Оның 23-і алтын. Мінекей, ата-аналары оны жүзуге жай денсаулығын нығайту үшін берген, ал нәтижесінде ол кәсіпқой спортшыға айналды.
Я, Мариям, спортпен белсенді шыныққан адам көп нәрсеге қол жеткізе алады. Оған біздің турнирімізде дәлел бола алады деген үміттемін. Я, дәл қазір капитандар сайысы. Таңтыруды қай команда бірінші болып бастайтынын анықтаймыз. Мінекі қазір төрешінің сықырғы естілді. Қай команда бірінші болып өзін таңтыратын дәл қазір біз анықтайтын боламыз. Қай команда капитаны бірінші болып шарды аспанға сұрады екен. Тамаша, мінекі өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай. Бірінші болып мінекі Нәбиевтер әулеті шарды аспанға ұшырды. Олай болса, Нәбиевтер әулеті алғашқы болып өзін таныстыратын болады. Ендеше бірінші болып таныстыратын өздерін сарылар тобы. Тамаша, мінекей, сарылар командасы өздерінің таныстыруларын көрсетті. Дайындықтары тамаша екенін дәл қазір біз көріп отырмыз. Олай болса, Дархан Қызылдар тобы өз кезегін тағатсыздана күтуде. Қызылдар тобы ортада, қарсы алыңыздар! Отбасылық спорттық толағай 20-20 турнирінің алғашқы алтауында екі командадан 12 команда сайысқа түседі. Олар 4 кезеңнен тұратын іріктеуден өтеді. Алғашқы 3 сайыста жеңіске жеткен командаға 3 ұпайдан беріледі. Ал соңғы шешуші сайыста жеңімпаз команда 7 ұпайға ие болады. Төреші ойын ережесі бұзылған жағдайда топтың 1 ұпайын кемітіп, немесе ойыншыны ойыннан шығару сияқты қатаң жазаларды қолдана алады. Бірінші іріктеуде озып шыққан топ толағай турнирінің жартылай финалына жолдама алады. Біздің ең алғашқы сайысымыз Мега Буци. Ал біз бастаймыз. Мега Буци бұл өте қызықты эстафета ойыны. Бұл ойында топтың бір кішкентай мүшесі үлкен допты жерге соғып отырып, мәреге жеткізеді. Қайтып келіп, өз эстафетасын үлкен аяқ киім киген топтың ересек мүшесіне береді. Ол үлкен аяқ киіммен мәредегі допқа жетіп, оны келесі топ мүшесіне тиюға келуі керек. Енді топтың екінші кішкентай мүшесі допты домалатып мәреге апарып қайтып келеді. Ал соңғы ересек ойыншымыз үлкен аяқ киіммен мәреге жетіп, сондағы допты тиюға келуі керек. Қай топ бірінші болып тапсырманы орындаса, сол жеңіске жетіп, 3 ұпайға ие болады. Сайысымызды қазір бастаймыз. Төрешінің сықырығы естілді. Сайыс басталды. Мінекей, Нәбиевтер әулеті мен Мақұлбектер әулетінің арасындағы сайысты тамашалап отырсыздар. Мінекей, қос команданың жарысты бастап кеткен сәті қыздар командасы эстафетаны беріп үлгерді. Жарайсыңдар, мінекей, қызылдардың аяқ алыстары жаман емес. Және де Қызылдар командасы барынша мінекей жылдамдықты қосып Қызылдар командасына жетіп үлгерді. Қабат деген ай. Мінекей Қызылдар командасының команда капитаны Болат Мырзаның құлап қалған сәтін көріп отырмыз. Міне тағы бір қызықты жайт. Әлемге әйгілі бразилиялық футболшы Пеле 92 матч өткізген. Және 77 гол соққан. 3 мәрте чемпион болған әлемдегі жалғыз футболшы десек қателеспейміз. Ал матчқа ол тек белгілі Puma брендінің киімін киіп шығатын болған екен. Тамаша, мінекей. Қызылдар жеңу үшін не істеу керек сіздерге? Қызылдарға дауыс беру керек. Қызылдарға дауыс беру керек. Қолдау көрсету керек. Алға! Қызылдар! Қызылдар! Қызылдар!
аяқтарына мега бутсыларды киіп, қараңыздар, қалай ыңғайсыз. Өте ыңғайсыз. Сол ыңғайсыз болғандықтан ойынымыз қызықтырақ болмақ. Мінекей, командалардың отаналары. Мінекей, сарлар командасының әпкесі Мөлдір ханым мәреге бірінші болып жетті. Ал қызылдар командасы мінекей. Табат деген ай, сарлар командасының мінекей. Мүшесі құлап қалды. Үлкен аяқ киіммен жүгірудің өзі қиын. Оған қарамастан мінекей допты да өз топ мүшелеріне әкелу керек екен. Мінекей осылай біздің ойын шартымыз күрделендіреді. Ал қызылдар командасына біз сәттілік тілейміз. Барынша жылдамырақ болу керек сияқты. Тамаша. Мінекей жанкүйерлердің қолдап қошеметтеп жатқан сәтін көріп отырсыздар. Сарлар, мінекей қызылдар командасы тағы қайта құлап қалған сәт. Тамаша. Мінекей бұл сайысымыз да аяқталды. Біз нәтижелерді күтетін боламыз қазір. Мәре сызығына алғашқы болып жеткен мінекей қазір. Сарлар командасы Нәбиевтер әулеті, құттықтаймыз. Құрметті көрермендер, дәл қазір нәтиже белгілі болды. Яғни сарлар тобы жеңді. Құттықтаймыз. Сіздер Қазақстандағы ең алғашқы отбасылық спорттық толағай шоу бағдарламасын тамашалаудасыздар. Жаңа маусымда ойыншыларымыз көптеген іріктеуден өтеді. Ендеше турниріміздің финалында қай команда болатынын бүгінгі сайысымызда білетін боламыз. Ендеше біздің келесі ойынымызға көшеміз. Командалар дайынсыздар ма? Келесі сайысымыз олимпиадалық алау. Бастаймыз. Бұл сайыста ойыншылар эстафеталық кезекте олимпиадалық алауды, яғни таяққа орнатылған ыдысты ұстап, мәреге жетулері керек. Мәреге жеткенде ыдыстың ішіндегі допты себетке лақтырып салу керек. Сайысқа 5 минут уақыт беріледі. Сол уақыт ішінде қай топ көп топ жинаса, сол жеңімпаз атанып, 3 ұпайға ие болады. Тамаша, мінекей. Төрештің сықырығы естілді, сайысымыз басталды. Әттеген ай, әттеген ай. Допты құлатып алып жатыр мінекей. Абайлау керек. Бұл жерде ептілік керек. Сондықтан бұл жерде барынша епті болып, асықпай, асықпай тез-тез деп айтсақ та болады. Мәреге жету керек. Қазір мінекей сарлар командасының әпкесі Мөлдір ханым олимпиадалық алауды мінекей мәреге дейін жеткізіп, себетке лақтырып көрді, бірақ себетке тура түсіре алған жоқ. Мінекей, құрметті көрермендер, олай болса дәл қазір жанкерлеріміздің көңіл күйін білейік. Сарлар командасының жанкерлері бәрі келді. Бірінші сайыста сарлар командасы жеңді. Дәл қазір қарап отырсақ, кім алда келе жатыр? Сарлар. Сарлар командасы алда. Ендеше осы сайыста жеңу үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Жылдамдықты арттырып, мергендік көрсету керек. Бәрі келді. Ендеше біз оларды қолдаймыз. Қазір қай команда жеңіске жетеді, оны дүп басып айту өте қиынға соғады. Мінекей, қос команда да өте мықты.
Kızıldar komandasının mineki kişkentay gana ханшайымы Таслим асықпайды. Және де себетке лақтырып көрді допты, бірақ түсіре алған жоқ, кері қайтты. Сарылар командасы мінеке, қараңыздаршы, көңіл күйі қандай тамаша Мөлдір ханымның. Бұл жерде Мөлдір ханымның көңіл күйін де тамашалап көріп отырмыз. Көңіл күйі де керемет екен. Және де осы тамаша көңіл күймен барып мінеке себетке допты салып та үлгерді. Достар, 2014 жылы олимпиадалық алау эстафетасы тарихта ең ұзақ эстафета болып саналады. Ол бақандай 4 айға созылған, ал олимпиадалық алау 60 мың километр қашықтықты жүріп өткен. 14 мың адамның қолында болған екен мінекей. Осындай тамаша ақпаратымыз бар. Мінекей, сайысымыз одан әрі жалғасып жатыр. Қос команда, Қызылдар командасы, Сарылар командасы, мінекей Сарылар командасы дәл қазір допты құлатып алды. Сарылар командасы себепке допты тигізді, және де жанкерлердің қуанышында шек жоқ. Сарылар, жарайсыңдар. Мариям, трибунадағы жанкерлеріміздің көңіл күйі қалай екен? Дархан, жанкерлеріміз біздің ойыншыларымызды белсенді қолдауда. Жанкерлеріміз жарады бүгін. Бәрекелді, төрештің сықырығы естілді, сайысымыз аяқталды. Енді нәтижені күтетін боламыз. Тамаша, мінекі нәтижелерді келіп жетті. Бұл сайысымыз теңде тең шешіммен мінекі аяқталып отыр. Бүгінгі турниріміздің бел ортасына келіп жеттік. Екі сайыс артта қалды, және де алда екі қызыққа толы сайысымыз күтіп тұр. Дәл қазір құрметті ойыншыларымыз, сіздерді төрешінің қасына шақырғым келіп тұр. Олай болса, кішігірім ойын. Қай команданың ойыншысы айналдырманы жоғары лақтырса, сол команда жеңеді. Бұл біздің кішігірім сайысымыз. Мінекей, өздеріңіз көріп отырғандарыңыздай. Қызылдар командасы бұл кішігірім ойында жеңіске жетті. Біздің келесі сайысымыз велоэстафета. Бұл сайыста команда капитаны велорикшаға топ мүшелерін кезек-кезекпен отырғызып, старттан мәреге дейінгі қашықтықты жүріп өту керек. Ал басқа топ мүшелері қолдарындағы ұрғы мен жол бойындағы кегіл мүсіндерін құлатулары тиіс. Қай топ көбірек кегіл мүсіндерін құлатса, сол жеңіске жетіп, 3 ұпайға ие болады. Мінекі, төрешінің сықырығы естілі, сайысымыз басталды. Тамаша, мінекей, сайысымыз одан ары жалғасу үстінде. Қызылдар командасы мінекей қазір Сарылар командасынан озып
алға шыққан сәтін көріп отырсыздар. Тамаша, тамаша. Мінекей кегіл мүсіндерін қатар-қатар құлатып келе жатқан Қызылдар командасын көріп отырмыз. Жарайсыңдар, мінекей. Құрметті көрермендер, бұл сайыстың бірінші болып бастаған Інжу, көңіл күйің қалай? Өте жақсы, өте күшті. Жарайды, мінекей. Қазір-қазір әрі қарай жалғастырамыз. Барынша қолдап, қошеметтеп демеп отырсаңыздар, мінекей бүгінгі қатысушыларымыз барынша шабыттана түседі. Біздің байқағанымыздай сен бұл сайысты бастадың және де кегіл мүсіндерін біреуін де қалдырмай барлығын түсірдің. Оның сиқыры неде? Өзіне сену керек. Одан кейін тағы да бір жақсы құпиялы сиқыр айтқан сияқты, яғни допты айналдыру керек. Тоқтатпай айналдыру керек. Соның арқасында бүкіл кегілді түсірдің, солай ма? Иә. Жалпы көңіл күйің қалай? Керемет. Тамаша, ендеше бізге Сарылар командасын қарсы алыңыздар. Мәреге жеткен сәтін көріп отырсыздар. Тамаша төрешінің сықырығы естілді. Ойынымыз аяқталды. Бұл сайыста жеңіске жеткен Сарылар командасы. Нәбиевтер әулеті, тамаша, құттықтаймыз Нәбиевтер әулеті. Сарылар командасының жанкерлері жарады. Өйткені олар белсенді қолдауда. Сарылар командасы, Сарылар! Сонымен біз ақтық сайысымызға да келіп жеттік. Бұл сайыста естеріңізге сала кетейін, құрметті қатысушылар. Кімде кім жеңіске жететін болса, бірден 7 ұпайға ие болмақ. Шынымен де бұл сайыс отбасылардың ауызбіршілікке сыналатын кезеңі. Келесі сайысымыз супер волейбол. Бұл ойынның ережелері қарапайым волейбол ойынның ережелерімен бірдей. Бір ғана ерекшелік. Әдеттегі волейбол добының орнына үлкен футбол қолданылады. Ойыншылардың мақсаты қарсыластарына көбек гол кіргізу. Женген команда 7 ұпайға ие болады. Бәрекелді, мінекей төрешінің сықырығы естілді. Ойынымыз басталды. Және де Сарылар командасында алғашқы ұпай. Мінекей, Қызылдар командасының команда капитаны. Мінекей, допты ойынға қосты, және де доп алаң сыртынан сыртқа шығып кетті. Айтпақшы, сіздер көріп отырған фитболды, яғни фитнес допты, немесе тағы бір атауы, швейцариялық допты 1963 жылы Акилино Косани деген итальяндық пластмас өндіруші ойлап шығарды. Содан бері бұл допты фитнес саласында қолданып келеді. Олардың кей түрлері тіпті 300 келі салмаққа дейін көтере алады екен. Қызылдар командасы жеңеді ме бұл сайыста? Жеңеді! Ендеше біз қолдаймыз! Қызылдар! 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 Мінекей, және тағы Сарылар командасының қанжығасында бір ұпай. Жанкүйерлеріміз мінекей қолдап қошеметтеп демеп жатыр. Жарайсыздар жанкүйерлер, қолдап қошеметтеп қойыңыздар. Және тағы да мінекей Сарылар командасының қанжығасында тағы да бір ұпай қосылды. Жас балаларға қиын ба бұл ойын? Қиындау болады енді. Қиындау болады. Соған қарамастан енді Қызылдарға не деймін? Сәттілік тілейміз. Сәттілік тілейміз дейді. Қызылдар сәттілік. Қызылдар алға! Болат Мырза қазір мінекей ойланып тұрған сәтін көріп отырмыз. Және де допты ойынға қосты. Тамаша. Және де алаң сыртына тағы да доп шығып кеткен сәтін көрдік мінекей.
Азыр кай команданын жеңиске жеткенин биз аныктайтын болабыз. Мынекей нәтижеде келип жетти. Бул жерде эч кандай эреже бузулган жок жана де бул сайыста жеңиске жеткен Сарылар командасы Набиевдер Әулеті. Жарайсыздар. Қошемет деп қойсаңыздар болады, құттықтап қойыңыздар. Оқ бойы суырылып шығып, мінекей жеңіске жетіп отыр. Сарылар командасының жанкерлері! Сарылар алға! Қошеметтеріңіз, құрметті көрермендер, мінекей сайысымыздың ең әсерлі сәтіне де келіп жеттік. Ендеше дәл қазір марапаттау рәсімі. Ойыншыларымызды ортаға шақырамыз. Сарылар командасы, Қызылдар командасы, ортаға келе қойыңыздар. Жарайсыңдар. Сонымен 4 сайыстың нәтижелері бойынша Сарылар командасы Набиевдер Әулеті жеңіске жетті. Жарайсыңдар. Дегенмен ойыншыларымыздың бәрі керемет өнер көрсете білді. Сол үшін алғашқы болып естелік сыйлықтар мен Қызылдар тобы Мақұлбектер Әулетін марапаттаймыз. Отбасылық ауызбіршілікті көрсете білген біздің бүгінгі сайысымыздың жеңімпаздары Сарылар тобы. Ендеше жеңімпаздарымызды шын жүректен құттықтаймыз. Алыстарды көздеп, биік белестерді бағындыра беріңіздер дейміз. Тамаша, мінекей қазір, дәл қазір команда капитандары ортаға шығып қолына алысатын болады. Жарайсыздар, себебі біздің турниріміздің нағыз жеңімпаздары спорт пен достық екенін ұмытпаңыздар. Ардақты ағайын, турниріміздің финалында ең мықты командалар еліміздің жарық жұлдыздарымен сынға түсетін болады. Қызықтың бәрі алда, ал бүгінге біз кездескенше дейміз. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.